Ал шахар башысы Жақсылық Омар Согра шағын ауданының тұрғындарымен кездесті. Жергілікті халық толғандырған түйткілді мәселелерін қойып, оны жуғарада шешуін сұрады. Жиын барысында қала әкімі ауданда атқарылатын жұмыстарға тоқталып, халықты мазылап жүрген сауалдарға жауап берді. Согра шағын ауданының жергілікті тұрғындары кездесу барысында қала әкімінен абаттандыру жұмыстарын толық жүргізуді сұрады. Мәселен, көше жарығын орнату, қоқыстарды шығару, сондай-ақ қаңғыбас иттермен күрес мәселелерін де шешуді сұрады. Очень большая у нас еще... Бізде қаңғыбас иттер өте көп. Олармен күрес жұмыстары жүргізіле ме, жоқ па? Біз ештеңе шеше алмаймыз. Бұл мәселе ауқымда. Бүкіл ел бойынша. Тағы бір үлкен мәселе қоқыс шығару. Біз тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына да хат жаздық. Онда қайтарған жауаптары өздеріңіз жауаптысыздар. Өздеріңіз шешімін іздеңіздер дейді. Қалай? Халықтың мәселесі мына иттер. Ана жерде иттер толып жүреді. Өйткені бір ит бар, 107 күшігі бар, мына жағында 6 ит бар, сонымен өзі жүріп отыр. Енді халық кешке уже қараңғы түсіп кетеді, освещение жоқ, жарық жоқ, ол бала шаға жүргеніне өте қауіпті. Қала әкімі Жақсылық Омар жергілікті тұрғындардың барлық шағымдары мен сұрақтарын бақылауға алып, жақын арада шешетінін айтты. Сондай-ақ атқарылған жұмыстар туралы да есеп берді. Бүгінгі күні Согра шағын ауданында Интернациональная көшесінің учаскесі жөнделген. Восточник, Титан және Металлург 3 ауылдарына дейінгі жолға қиыршық тас жөндеу жүргізілген. Бұдан басқа тазарту құрылыстарының нөмір 2-ші биофильтр ғимаратын реконструкциялау жұмыстары жүргізілуде. Ғимарат күрделі жөндеу жұмыстарын қажет еткен. Төтенше жағдайлар қаражатынан 268 миллион теңге бөлінді. Қазір жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Қыркүйек айында біз бұл жұмысты аяқтаймыз деген үміттемін. Айта кету керек, тазарту құрылыстарын қалпына келтіру бойынша жобаның толық құны 18 миллиард теңгені құрайды. Сонымен қатар фасадная көшесі жөнделіп, жаңа футбол алаңы салынған. Өткен жылы біз жергілікті тұрғындарға саябақ жасауға уәде берген едік. Қазір фасадная көшесі аяқталды. Жаңа алаң салынды. Бұл өте жақсы тәжірибе. Өткен жылы біз футбол алаңын жасауға уәде бердік. Қазір балалар ойнап жатыр. Оның барлығы халықпен тығыз байланыстың тұрғындармен кездесулердің нәтижелері. Жас футболшылар жаңа спорт алаңының сапасына дән риза. Біз бұл алаңды ұзақ күттік және қазір қуаныштымыз. Бізге ұнады, көптен күткен қуаныш. Қуана-қуана ойнап жатырмыз. Осы уақытымызды тиімді пайдалы өткізетін болды. Айта кетейік, қала басшысының халықпен кездесулері әрмен қарайда жалғасын табатын болады. Сая Жарасқызы, Әлия Сембинова, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.